Ана бақыты 6 бөлім. Бөкен өзейдің нәтижесін қайта-қайта қарады. Ол да мен секілді таңданып, сене алмай тұрған секілді. Бір кезде мені құшақтап, аппағым, қымбаттым. Алла тағалама мында бір шүкір. Құдай қаласа сен де енді толыққанды ана бақытына ие боласың. Барлығы жақсы болады, еш уайымдама, деп ол да көңілі босап кетті. Жанарына жас үйіріліп, қуаныштан мені құшақтап, бетімнен қайта-қайта сүйіп жатыр. Сол кездегі күйімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес еді. Бөкен, ата-анаңа хабарласып сүйінші сұрайық та, деп еді. Мен, әзірше ешкімге айтпай-ақ қоя тұрайықшы. Бұйыртса, жақында өздері де келеді ғой. Сол кезде айтармыз, дедім. Осы сәтті қанша жыл күттім емес пе? Осы күйімнен рахаттанып ләззат алайыншы, дедім. Қатты қуануға да қорықтым. Сонымен тіркеуге тұрдым. Анализдерімді тапсырып, ай сайын қабылдауға барамын. Токсикозым да жеңіл болды. Бөкен жегім келген қалағанымның барлығына келіп қоятын. Осылай жүргенде жас келді. Кішкентай ұлымыздың туған күніне әкесі бір қой сойып дайындалдық. Өскеменнен ата-анам, інім отбасымен, үлкен қызымыз отбасымен келді. Менің кәдімгідей томпиып ішім шығып қалған еді. Ең алғаш үйге кіре салып мені көргендегі ата-анам, інімнің түрін көрсеңіздер ғой, қуанғандарынан көздеріне жас алды. Қызым-ау, бұл күнге де жеттік-ау, аман-есен босанып ал, неге бірден айтпадыңдар, деп ренжіп те алды. Алланың маған деген көзі түсу екен. Кеште болса, бірден апа да, ана да танып бала көтердім. Сөйтіп, ұлымыздың туған күнін тойладық. Әкем ырымдап тұсауын кесті. Арқа-жарқа болып шүйіркелесіп, 4 күн жатты. Бөкен оларға Алматыны әбден қыдыртты. 3-ші күні ата-анам Алматының барахолкасына барып қайтайық. Алатын заттарымыз бар деп, сонда кетті. Інім күйеуімен соның жұмысына кетті. Біз келінім үлкен қыз күйеу баламен мега ойын-сауық орталығына барып балаларды қыдыртып, пицца жеуге шықтық. Келінім үлкен қыз бен күйеу бала балалардың аттракционына біраз ойнап келеміз деп, сол жаққа кетті. Мен балам ұйықтап қалған соң, сол мега орталығының ішіндегі пиццерияда оларды күтетін болып, сонда кеттім. Сенбі болғандықтан кісі көп екен. Бір стол тауып сол жерге жайғасып отырдым. Сусын ішіп баламды тербетіп телефон шұқып отырғанмын. Бір кезде, мына жер бос па? Деген таныс дауыстан селк ете қалдым. Жалт қарасам бұрынғы күйеуім тұр. Қасында шамасы 3-4 жасар кішкентай қара қызы бар. Жүрегім дүрсілдеп қоя берді. Ол да маған қарап бір орында сілейіп тұрып қалды. Көзі төмен түсіп ішіме қарады. Жанымдағы коляскада ұйықтап жатқан балама да қарады да, «Мадина, бұл сенбісің?» деді. Мен қапелімде сасып қалдым. Телефоным қолымнан тарс етіп жерге түсіп кетті. Тез еңкейіп ала қояйын дегенімде, бұрынғы күйеуім де еңкейіп телефонымды алып бермекші болғанда, екеуміздің қолдарымыз бір-бірімізге дейіп кетті. Денемді тоғырғандай дір ете қалдым. Сөйтіп едім, ол, «Саған еңкеуге болмайды ғой, ала ғой телефоныңды, ешқандай зақым келмепті», деп телефонымды қолыма ұстатты. Мен, «Рахмет, Сакош», деп баяғыда еркелетіп атайтындай айтыппын. Солай аузымнан шығып кетті. Мұныма өзім де қатты қысылып қалдым. Сөйтіп едім, ол да маған баяғыдай махаббатқа толы жанарымен қарап қалды. Аздап жүзі қызарып, толқып кетті ме? Даусында аздап діріл бар. «Осында отырсақ қарсы емессің бе? Жанында ешкім жоқ секілді ғой», деп жан-жағына бір қарады да, мен рұқсат беріп үлгермей, жанындағы қызын көтеріп орындыққа отырғызып, алдына пиццасы мен сусынын қойып, «Же ғой қызым», деді де маған қарап, «Қалың қалай?» деп сұрады. Дауысым дірілдеп, «Шүкір жақсымын», дедім. Бір қалада болсақ та онымен кездеспейтін шығармын деп ойлайтынмын. Бірақ біздің ойлағанымыз бола бермейді екен. Бұл кездейсоқтық па, әлде тағдыр ма, білмедім. Бір кезде, «Мына менің қызым, демалыс күндері қызым екеуміз осында жиі келеміз. Сен мүлде өзгермепсің, керісінше сұлуланып кетіпсің», деп менен көзін алмай қарап отыр. Мен оның бетіне тіке қарай алар емеспін, қысылып отырмын. Біраздан кейін ғана өз-өзіме келе бастадым.
Қал жағдай сұрасып отбасымыз жайлы әңгімелестік. Осы кезде Сакошпен бір ескі таныстардай күйде болдым. Ол мен үшін қуанып отыр. Мен де ол үшін қуанышты едім. Бір кезде, неге мені тастап кеттің? Үйленгеніммен сені ұмытқан емеспін. Суретіне қарап жиі-жиі еске алатынмын. Артынан іздеп баруға қаншама рет оқталдым. Бірақ мені тастап кетіп қалғанын есіме түсіп, ашуға бой алдырып ойымнан айнып қалатынмын. Оның үстіне әкем мен ағам есімді жиғызбастан үйлендіріп жіберді. Бір жағы саған ашуланып, ерегісіп үйленіп кетіп едім. Тағдыр өз дегенін істетеді. Сені енді көрмейтін шығармын деп ойлап едім, дейді. Мен оны енді қозғамайықшы. Енді оның барлығы өткен өміріміздің еңсесінде қалды. Қазір еш маңызы жоқ. Сенің бақытың үшін кеттім. Қазір міне, сен де отбасылы балалы шағалысың. Менің де күйеуім, балам бар. Бұйырса екіншімді босанамын. Өткенді ұмытып болашақпен өмір сүрейік. Осылай болды. Қайтеміз енді. Аман болайық, деп сөзімді аяқтадым. Ол да, әрине, сен бақытты болсан болды, деп төмен қарап бір күрсініп қалды. Сөйтіп отырып біраз әңгімелестік. Бір кезде есік жақтан менікілер көрінді. Жан жақтарына қарап мені іздеп жатыр екен. Сакошқа, мен мұнда туыстарыммен бірге келіп едім. Олар балалар бөліміне кеткен болатын. Біраз отырып қалыппыз. Олар да әне келе жатыр. Аман сау болып тұр. Енді тұрасың ба? Дегенде ишара білдірдім. Ол да туыстарым жаққа қарады да, жақсы, онда саған бақыт тілеймін, сәттілік тілеймін, қош бол, деп қызын ертіп тұрып кетті. Артынан қарап отырып көз жанарыммен шығарып салдым. Сыртқа шыққан соң, әйнекті қабырғадан қызын ойнатып біраз бізге қарап тұрды да, қызын ертіп кетіп қалды. Түрі сол бұрынғыдай, тек кішкене толысыпты. Оны көріп іштей біртүрлі болып, көңілім құлазып кетті. Мен кеткеннен кейін күйеуім үйленіп, осы қызы 2-ге толған соң, енем давлениеден қайтыс болыпты. Жана жәннатта болғай. Туған анамдай болған жақсы кісі еді. Мұны естіп біраз көңілім түсіп қалды. Жер домалақ деген осау. Күйеуім Алматыға көшеміз дегенде, бірінші осы бұрынғы қайын жұртым мен күйеуімді көрмесем екен деп ойлап едім. Тағдыр деген, міне, арада қанша жыл салып оны да көрдім. Енді күйеуіміз 2 бөлек адам едік. Ол кездердің барлығы артта қалды. Бұрынғы сүйген жарымның ендігі өз отбасы, балалары бар. Менің де өз отбасым бар дегендей. Сөйтіп туыстарыммен пицца жеп, біраз отырып үйге қайттық. Ертесінде барлығы жолға жиналып, бұйыртса босанғанда келерміз, деп қош айтысып Өскеменге қайтты. Межелі уақытым жеткенде, күз айында мен де босандым. Мені старая первородка деп, оның үстіне баламның кіндігі оратылып кесіртілігін жасады. Сөйтіп болдық. Қуанышымызда шек жоқ еді. Әсіресе мен ана атанғандағы сезімдерімді сөзбен айтып жеткізе алмас едім. Атанам бір қойын сойып артынып-тартынып Алматыға келді. Інім, қызымыз барлығы келіп 5 күннен соң перзентханадан шығарып алды. Алланың құдіреті шексіз екен. Оған көзім жетті. Мен бақыттымын. Ана болу бақытын сезіну деген қандай ғанибет. Мен автордың оқырмандарының бірі едім. Әңгімелері ұнайтын. Өз өмірімді, басыма түскен тағдырым жайлы жазсаңыз екен деп өзім хабарластым. Бұған себеп қайнатамның сөзі еді. Сол сөздері санамда сақталып қалған еді. Сол кісіге деген өкпе ренішімді босатып, ұмытып кешіргім келді. Ішімдегі ешкімге айта алмаған сырларымды шығарғым келді. Атам маған дауыс көтеріп сөйлеп ұрысып ренжіткен емес. Тек сол кезде маған бір мүмкіндік бермеді. Бала асырап алуға рұқсатын бергенде, осыншама уақыт жоғалтпайтын бедім. Некем бұзылмайтын беді. Сүйіп қосылған адамымен ажыраспай балалы болар ма едік деген бір өкініш, бір үміт жүрегімнің түпкірінде қалып қойды. Кейінгісі күйеуім үйленді. Әйелі аяғы ауыр дегенді естігенде қатты қиналдым. Күйеуімді іштей қызғандым. Енді ол басқамен бірге жатып бірге тұрады. Соны жаным дейді. Мен ұмытты деген ойлар жанымды қинайтын. Кетпеуім керек педі деген өкініште болды. Кейде оның ыстық құшағын қатты аңсайтынмын. Мұны жан адамға айтқан емеспін.
Мүмкін әпкем, болмаса жеңгем болса айтар ма едім. Анама қалай айтамын? Ажырасу өз шешімім болса да, атам кінәлі сияқты еді. Сол кездерде өз-өзіме қол жұмсағым келді. Тек анам мен әкемді ойлап есімді жидым. Анам бұған төзе алмайтын еді. Енем бір молдаға оқытып жүргенде, ол кісі балам Алладан сұра, үмітіңді үзбе деп, дұғалар жиынтығы деген кішкентай кітапша берген еді. Осы дұғаларды оқып, Алладан тілей бер, деп еді. Ол кезде атамның сөзінен кейін үмітім өшіп, селсоқ жүре бердім ғой. Біз енді орысша оқыған адамбыз. Оның үстіне өскемен жақ кішкене орысша ғой. Шынымды айтсам, Аллаға сыйынуды, сүре дұға дегенді біле бермейтінбіз. Үйімізде тек ас, құдай, тамақ берілгенде ғана Құран оқытылатын. Кейіннен осы дұғаларды оқи бастадым. Қиналғанда Аллаға сыйынып, бағым ашылып, ана бақытына бөленуді сұрай бастадым. Еркек болса да, менен кіші болса да, інім көп қолдау көрсетті. Кейін Бөкеннен естідім. Інім мені қатты уайымдаған екен. Мені оған үнемі мақтап, Бөкеннің сөз салуына да ықпалын тигізген сияқты. Бөкен де бір көргеннен мені ұнатыпты. Бойын ұзын, аққұба, өте сұлу едің. Саған бір көргеннен көзім түсті, дейді.